Заңсыз балық аулағандарға жаза күшейтілді. Енді оларды қандай жаза күтіп тұр? Семейде мини-әкімдер пайда болды. Жаңа лауазым иелерінің міндеті қандай болмақ? Терең күйзеліспен қабылдадым. Мемлекет басшысы Түркия президентіне көңіл айту жедел хатын жолдады. Ол осындай қиын сәтте бауырлас түрік азаматтарының қайғысына шын ниетімізбен ортақтасып, сізге және жақындарынан айырылған отбасыларға Қазақстан халқының және жеке өзімнің атынан көңіл айтамын деген. Еске салсақ, Стамбулда жан түршігерлік лаңкестік әрекеттің салдарынан жазықсыз адамдар құрбан болды. Стамбулдағы жарылыстан зардап шеккендер арасында Қазақстан азаматтар жоқ. Бұл туралы бүгін журналистермен өткен брифингте сыртқы істер министрлігінің ресми өкілі мәлім етті. Айбек Смадияров сол жақтағы консулдық Түркия қаласының губернаторымен тығыз байланыста отыр деді. Еске салайық, кеше Стамбул орталығындағы жаяу жүргіншілер көшесінде жарылыс болды. Салдарынан 6 адам қаза тауып, 53 адам жараланды. Қазіргі таңда жарылыстан зардап шеккендердің арасында Қазақстан азаматтары жоқ. Түнімен біздің бас консулдықтың дипломаттары телефонда отырып, барлық сол маңдағы ауруханалардың бәрін зерттеп шықты. Қуанышқа орай біздің азаматтарымыз бірде бір тізімде жоқ. Алайда әлде тергеу жүріп атыр. Жергілікті губернатормен біздің бас консул тікелей байланыста. Сондай ақ брифингте сайлауға әзірлік мәселесі талқыланды. Әлемнің 53 елінде 68 сайлау учаскісі бар, бірақ тек Украинадағы. Қазіргі ахуалға байланысты сайлау учаскісі қойылмады. Ондағы азаматтар елшілікпен алдын ала келісіп көрші мемлекеттерге барып, таңдауын жасай алады. Жалпы Қазақстандағы саяси науқанды 8 халықаралық ұйым мен бізде тіркелген өзгеде корпус өкілдері бақылайды. Әзірге 139 байқаушы аккредиттелсе, негізі саны 600-ден асады деген жоспар бар. Сыртта жақсы жағынан танылмай жүрген азаматтарымыз көп. Сондықтан шет елде жүргенде оқыс оқиғалардан бөлек, күмәнді адамдардан да сақтанған дұрыс. Бұл туралы Қазақстанның Стамбулдағы бас консулы пікір білдірді. Последнее время участились. Соңғы кезде біздің азаматтарға қатысты алаяқтық фактілері көбейді. Адам жоғалуымен полициялардың қолына түсу жағдайлары да бар. Сондықтан сергек жүрген жөн. Сондай қазіргі уақытта адам көп жиналатын жерге барарда қауіпсіздікті алдымен қаперге алып, сақтықты естен шығармауға шақырамыз. Қазақстандықтар жыл сайын 4 келіге жетер жетпес балық жейталы. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы бекіткен норма 16 килограмм. Яғни 4 есе аз. Бұл туралы мәжіліске арнайы келіп елдегі балық шаруашылығының жай күйін баяндаған экология министрі Серікқали Брекешев айтты. Министр сегменттегі өзге проблемаларды да сөз етті. Итбалықтардың қырылуы, браконьерліктің өршуі, балық шаруашылығындағы кадр тапшылығы. Тіпті мемлекеттік мекемелердің асханаларындағы ас мәзірінде балық етінің болмауы. Неге бұлай болған екен? Әріптесім Ануар Карбозов айтып көрсін. Ануар, армысың тізгін өзіңде. Ануар. Рахан, сәлем. Я, сен және мен, сондай-ақ бізді көріп отырған көрермен жылына 4 келі балық жеу керек екен өзіңде қазір ғана айтып өттің. Енді олардың арасында балықты сатып алмайтындар да көп шығар. Бірақ мәселе тек бағада емес, біздің елде балықты жеу, яғни дұрыс тұтыну мәдениеті жөнді қалыптаспаған дейді министрдің сөзіне сенсек. Мына балықтың пайдалығын мына халыққа жеткізу бойынша ақпаратты мына әлеуметтік желілерде таратып жатырмыз. Екіншіден, сіз өзіңіз айтып өткендей, мемлекеттік қолдау шаралары арқылы балыққа қол жетімділікті артырып, мал етіне қарағанда балықтың еті арзандату көзделеді. Брекешев балықты жеуді үйретпесе, немесе оның пайдасын айтпаса ел түсінбейтін сияқты. Әсте олай емес. Мұнда мәселенің барлығы балықтың қымбат болуына кеп
тіреліп тұрған сияқты, сонда ой келіп тұр. Хош, енді бұл тұста министерді сөкпейміз. Маған бүгінгі жиында ұнағаны, бұл мемлекеттік мекемелер, яғни мектептерде, ауруханаларда, құзырлы орган, ішкі істер органдарының асханаларының ас мәзірінде бұдан былай балық еті болуы тиіс. Мұны заңмен бекіту керек, дейді министр. При проведении балық өнімдерін заңнамалық деңгейде өткізу мәселесін шешу көзделген. Отандық балық өсірушілер осы іспен айналысуы қажет. Яғни рационда балық етінің болуы маңызды фактор. Үкімет сағатында депутаттар бір апта бұрын қырылып қалған итбалықтар мәселесін де көтерді. Мы наблюдаем за гибелью наших тюленей. А что они именно погибают на наших берегах? Тогда, когда у других соседей это не наблюдается. И выяснили ли, проясняем ли причину, и какая же причина массовой гибели на протяжении нескольких лет данных тюленей? Одно из предположений, я опять же говорю, чтобы это не получилось как такой утверждающий факт, одно из предположений, что возможно, может быть, был выброс сероводорода. Тюлени, вы сами знаете, они для того, чтобы набрать кислород, на поверхность плывают, вдыхают воздух и дальше уходят на дно. Саладағы тағы бір өзекті проблема бұл браконьерлердің көбейіп кетуі. Бұдан былай балықты заңсыз немесе рұқсатсыз аулағандарға жаза күшейетін болады. Жауапкершілікті күшейтуді ұсынамыз. Ол айыппұлды 20-дан 50 айлық есептік көрсеткішке дейін ұлғайту және бір жыл ішінде қайталап бұзғаны үшін 15 тәулікке әкімшілік қамауға алу. Кадр тапшылығы және дипломмен ауылға бағдарламасы бойынша осы саланы меңгергендер көп пе деп сұраған еді. Елнұр Бейсенбаев ұлттық экономика министрлігінен қазақша сұраққа қазақша жауап күткен еді. Бірақ 85-те 3 мың астам маман 14 мың миллиард теңгеге көтерме жәрдемақы алды. 40 мыңнан астам маман 123,5 миллиард теңгеге тұрғын үй сатып алу үшін бюджеттік кредиттер алды. Депутат Бейсенбаевтың микрофон қосыңыз. Құрметті вице-министр Мырза, мен сізден дипломмен ауылға бағдарламасының қалай іскені асқан сұраған жоқпын. Мен сізден қанша балықшыны даярладыңыздар? Қанша балықшы диплом алып ауылға барды? Қанша балықшы үй алды? Және әлеуметтік қолдау алды. Сонымен 2009-дан бері 13 жылда қанша балықшыға қолдау көрсеттіңіз деп сұрадым ғой. Осылайша енді өздеріңіз көргенде жауап алынбады. Хош, енді сандарды сөйлетер болсақ, Қазақстандағы өзен көлдерден жыл сайын 40-45 мың тоннаға дейін балық ауланады екен, және қолдан 15 мың тонна балық шаруашылығында өсіріледі. Сондай-ақ импорттан тағы 40 мыңдай жеткізіледі, ал экспортқа шығаратынымыз 20-25 мың тонна көлемде. Субсидия мәселесі өз алдына бір бөлек тақырып. Райхан, айтпақшы, студияға келген қонақтан осы мәселені сұрап алсаң да болады. Әріптес, әзірге айтарым осы. Рахмет, Ануар. Балық шаруашылығына қатысты мәселелерді студияда талқылау үшін бізге қонаққа Қазақстан Республикасының экология, геология және қоршаған ортаны қорғау министрлігінің аква өсіруді дамыту басқармасының басшысы Мирас Ғаббасов Мырза келді. Мирас Мырза, кеш жарық. Жаңа ғана әріптесімнің мынау бейне сюжетін тамашаладық. Түсінуімізше, мынау дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының яғни ұсынуы бойынша, әрбір қазақстандық жылына 16 келі балық тұтыну керек дейді, бірақ өкінішке орай елімізде бұл көрсеткіш 4-ақ келден аз екен. Бұған не себеп деп ойлайсыз? Мынау біздің елімізде мүмкін балық жеу мәдениетінің қалыптаспағандығы ма, немесе балық бағасының тым қымбат болғанынан ба? Қайырлы кеш, құрметті телекөрермендер. Бүгін енді жалпы маңызды сұрақтың бірі. Біздің Қазақстанда, өзіңіз айтқандай, 4 килограмм тұтынат жылына, оны енді денсаулық сақтау ұйымы 16 килограмм деп отыр, ұсыныс бойынша. Енді біріншіден бұл айта кету керек, Қазақстандағы балық өнімдерін тұтынудың жаңағы мәдениетінің төмендігі.
ол жөнінде мынау біздің экология, геология және табиғи ресурстарын министрі Бірекешев Серкалия Мұңғалиұлы атап өткенде, ол жөнінде жаңағы адамдарға түсіндіру, жаңағы халық арасында балықтың керектігін, адам ағзасына неше түрлі дәрумендердің бар екенін, пайдасы бойынша жаңағы мақалалар жарияланады. Сондықтан сондай жұмыстар жүргізілуде қазіргі уақытта. Сосын мынау біздің Қазақстанда көбінесе мынау балық өнімдеріне қарағанда ел жұрт басқа өнімдерді, ет өнімдерін алады көбінесе балық өніміне қарағанда. Сондықтан сол жөнінде біз мынау түсіндіру жұмыстарын қазір күшейтудеміз. Мынау FAO деген халықаралық ұйым бар, сонымен бірге біз мынау балықтың адамға керек екенін, ағзасына өте пайдалы екенін видео түсірілім жасау жоспарларымызда бар. Жақсы. Енді жаңа ғана естідік, жаңағы министр балық шаруашылығына қатысты бірқатар өзекті көп мәселе білдірді, айтты. Соның ішінде мынау балықты заңсаулыққа қатысты да айтылды. Енді ондайларға айыппұл мөлшері артады деді, қандай жазаға тартылады енді? Жалпы браконьерлікпен күресу бойынша жұмыс министрліктің ерекше бақылауында. Мынау әкімшілік құқық бұзушылық кодексі бар, соған өзгерістер енгізу бойынша заң жобасына бірқатар нормалар қарастырылған. Оның жобасында мысалы 20-дан 50-ге жаңағы айлық есептік көрсеткішке дейін ұлғайту қарастырылған сол заң жобада. Содан кейін жаңағы сол жаңа бұзушылық бір жылдың ішінде қайтадан қайталанатын болса 15 тәулікке қамалу сол қарастырылған. Жақсы, енді бізде мынау балық шаруашылығына қаржы құятын инвесторлар бар ма? Жалпы бұл салаға қызығушылық қандай деңгейде? Қызығушылық жалпы артуда. Неге десеңіз, мынау бағдарлама қабылданғаннан кейін көп инвесторлар, ақшалар бар адамдар келіп сол салаға қызығушылық танытып, көбінесе жаңағы балықты қалай өсіреміз, қандай пайда табуға болады деген сұрақтар көп. Ол себептен біздің балық шаруашылығы комитетінің сайтында балық өсіру шаруашылығын қалай құру керек, неден бастау керек, қандай құжаттар керек, бәрін жариялап қойдық. Біріншіден. Екіншіден, мынау әлеуметтік желілерде де біздер қандай жобалар іске асырылып жатыр, сол бойынша да ақпарат бар. Мысалы, қазіргі таңда 47 жоба іске асырылуда балық шаруашылық саласында. Оның ішінде қазіргі кезде іске қосылғандар бар, одан кейін жоспардағы жобалар бар. Сондықтан егер статистикаға сүйенетін болсақ, ағымдағы жылғы 9 айдың қорытындысы бойынша бізге балық саласына инвестицияның көлемі 6-7 миллиардты құрап отыр. Ол өткен жылдың 9 айымен салыстыратын болсақ 2-5 есеге көбейіп отыр. Сондықтан бұл жаман емес, көрсетіп? Бұл жаман емес, бұл сұраныс ұлғаюда деп айтуға болады. Болады, жақсы. Енді соңғы сұрағым, кадр мәселесі не тоқтала кетсеңіз? Кадр мәселесі бұл күрделі мәселе. Бізде қазір кадр бүгін Қазақстан Республикасы мәжіліс парламентінің үкімет сағатында депутаттар жаңағы кадр тапшылығы бар екенін атап өтті. Қазіргі кезде кадр тапшылығы, мынау ихтиопатолог деген мамандық бар. Соның балық ауруларын емдейтін адамдардың сол тапшылық болып отыр. Ол себептен біз мынау балық өсіруге, балықты емдеуге, сондай балық шаруашылығына жалпы оқытуға елімізде 6 жоғарғы оқу орны бар. Солардың аясында балық шаруашылығына оқытатын мамандықтарды көбейту бойынша ұсыныс бердік. Жалпы осы құзырлы мемлекеттік органдармен осы жұмысты жалғастыратын боламыз. Жақсы, рахмет, сау болыңыз.
құрметті телекөрермен, біздің студиямыздың қонағы Қазақстан Республикасының экология, геология және қоршаған ортаны қорғау министрлігінің аква өсіруді дамыту басқармасының басшысы Мирас Ғаббасов мырза болды. Сайлауға қатысу, ел ісіне араласуы және азаматтардың мемлекеттік билікке үн қосуы. Адал сайлаушы штабының мүшесі Ермек Әбдірәсілов осылай дейді. Тәжірибелі заңгер халықты осы саяси науқанда белсенді болуға шақырды. Сайлау ел болашағының бастауы. Себебі Қазақстан президенттік республика. Барлық билік тармақтарының трансформациясы осыдан басталады. Сондықтан азаматтар өзінің дауыс беру құқын дұрыс пайдалану керек дейді ол. Сайлау мәдениеті деген, оның мәдениеті деген ол үлкен, мәдениет деген рухани және материалдық мысалы жетістіктер ғой елін. Сол мынау рухани де әлі материалдықта жетістікте ойлаймын үлкен. Сол жетістікке жету үшін әр біріміз осы сайлауға келу, үйде отырып ап түк өзгермейді, мен бармайым, ондайдан біз кетуіміз керек, сайлауға беріп дауыс беруіміз керек. Егер де тіпті қарсы болып жатсаңыз, бәріне қарсымын деген де өзінің немесі бар, графасы бар, соған да беріңіз. Ал бірақ та өзіңіздің білдірген, ол сіз мемлекеттің осы басқаруына қатысып отырсыз. Ал егерде келмей, түкістемей, сонан кейін ертен ойламаған, сіз қаламаған бір кандидат келіп жатса, кімге өкпелейсіз? Семей қаласына тағайындалғанына бір айдан асқан жаңа әкімнің қолы ұзарды десек болады. Оның енді қол астындағы орынбасарлары мен бөлім басшыларынан бөлек, бұрын соңды әкім қараларда болмаған төрт бас инспекторы бар. Бас инспекторлары қаланың шеткі аумақтарында, яғни саяжай мен кенттер, ықшам аудандарда жұмыс істейді. Олар алдымен өздері тағайындалған елді мекеннің тазалығына жауап береді, екінші сол жердің тұрғындарының мәселелері мен арыз шағымдары тыңдап тиісті орындарға жеткізеді. Тіпті әр аумақтағы бұл мини әкімдердің ұялы байланыс нөмірлерде әлеуметтік желіде көрсетіп қойған. Айта кетейік, оларға арнайы штат қарастырылмаған, олар сол қалалық әкімдіктің қызметкерлері. Осылайша жергілікті билік семейліктермен кері байланысты арттырмақ дейді шаһар әкімі Нұрбол Төлегенұлы. Ертең күні маған таңертең шығып, сол үшін өзім қаларлағанда орталықты ғана аралаймын, мүмкін бір жақты ғана аралап өтемін. Ал ол кісілер өздерінің территорияларында бәрін аралап көріп, маған айтып көріп, міне автобусымыз жүріп тұр, суымыз ағып тұр, светіміз жанып тұр, тазалығымыз осылайынан деп бүкіл бақылауға ұстап отыр. Қазақстанда жыл басынан бері 78 мыңға жуық көлік шығарылған. Оның ішінде экспорт үлесі аз. Небәрі 5 мыңнан астам техника сыртқа кеткен. Жалпы соңғы жылдары елімізде машина құрастыру саласы дами бастады. Оған жеңілдетілген несімен автомобиль беру бағдарламасы да өз септігін тигізіп отыр. Инвесторлардың да Қазақстанда темір тұлпар құрастыруға қызығушылығы артқан. Бұл салада әсіресе Өзбекстанмен әріптестік берік орнаған. Әріптесім Асылбек Тойбек бауырлас ағайының ірі автомобиль зауытында болып, әлеуетімен танысып қайта. Материалға зер салайық. Өзбекстан тымыды елдер арасында машина құрастыру өнеркәсі бойынша көш бастап тұр. Тіпті жеңіл көлік өндірісі бойынша Ресейді басып озған. Соңғы жарты жылда 160 мыңнан астам темір тұлпар құрастырған. Мәселен, бір ғана Самарқан қаласындағы Самавто зауыты осы жылдың өзінде 4 мыңнан астам машина жасауды көздеп отыр. Оның 25% экспортқа шығарылады. Кәсіпорында автобустар, ауыр және жеңіл көліктер құрастырылады. Нарықтың сұранысына қарай өндірісіміз өзгеріп отырады. Алдымен автобус шығара бастағанбыз. Қазір тенденция өзгерді. Ауыр жүк көліктеріне деген сұраныс артты. Зауытымыздың қуаттылығы жылына 5 мыңнан астам техника жасаймыз. Алдағы 2 жылда 10 мың техникаға дейін жеткізуді көздеп отырмыз. Аталған зауытта 40 түрлі көлік қаңқасы құрастырылады. Негізінен ішкі нарықты қамтамасыз етіп отыр. Себебі Өзбекстанда өзге елден көлік әкелуге шектеу қойылған. Азаматтары басқа елдің техникаларын тізгіндей алмайды. Өзбекстанда да өзге елдердегідей машина құрастыру саласында мамандар тапшы. Дегенмен де бұл мәселені басқа өндіріс орындарындағыдай автоматтандырылған жүйе арқылы шешкен. Мәселен, автобусқа қажетті бір бөлшекті даярлаушы мынадай робот дәнекерлеуші орнатылған. Ол 25 минутын ішінде бөлшекті дайындап береді, ал бұған дейін ол үшін адам күшімен бір сағат уақыт кеткен.
Соңғы жылдары Қазақстанда да автомобиль құрастыру саласы дамып келеді. Промрейтинг сараптамалық агенттігінің зерттеуі бойынша Қазақстан ТМД елдер арасында үштікке кіреді. Бұл салада өзбек ағайынмен берік әріптестік байланыс орнаған. Осы жылдың жазында Сарыарқа автопром компаниясы мен еліміздің солтүстік өңірлеріне арналған автобустар құрастыру өндірісі бойынша келісім жасалды. Осы жылдың аяғына дейін қос фирма бірлесіп 400-ге жуық қоғамдық көлік құрастырып шығуы тиіс. С Республикой Казахстан мы работаем уже более 12 лет. Казахстанмен әріптестік орнатқанымызға 12 жыл болды. Осы уақыт аралығында тәжірибеміз толықты. Қазақ еліне 1000-нан астам автобустар мен ауыр жүк көліктерін жеткіздік. Ал жалпы Қазақстанға Өзбекстаннан экспортталатын көлік саны артып отыр. Бізде мысалы Nexia R3, Cobalt R4 маркалы машиналары жоғары сұранысқа ие. Асылбек Тойбек, Әнуар Әбілда, Дәурен Рахимов, жаңа уақыт. Жамбыл облысында картоп жинау аяқталды. Биыл мемлекеттің қолдауына ие болған шаруалардың ісі биыл берекелі. Қоймаларда артығы мен олар азық түлік үшін алдағы қысқа алаңдаушылық жоқ деп отыр. Тақырыпты өңірдегі тілшіміз Нұржан Қадырәлі тарқатады. Өңір шаруалар үшін биылғы жиынтерін өнімді болды. Айталық әлеуметтік маңызы бар азық-түлік өнімдерінің басым көпшілігімен өзіміздің облыстық ғана емес басқа өңірлерде қамтамасыз етіп отырған шаруалар биыл картоптан да көш бастады. Яғни шаруалар былтырға қарағанда картопты биыл артығымен жинады. Аймақта қазірдің өзінде жиналған картоптың 160 мың тоннасы ішкі нарыққа сатылымға шығарылған. Меркі, Қордай, Жамбыл, Жуалы, Байзақ және Сарысу аудандары көш бастап тұр. Өткен жылмен салыстырғанда где-то 200 гектарға артты. Бүгін бұл алқаптан 290 мың тоннаға жуық картоп жиналып, былтырғы жылмен салыстырғанда 22 мың тоннаға артық өнім алынды. Облыс бойынша әр гектардан алған орташа өнім где-то 250 центнер гектардан. 11600 гектардан артығымен жиналған өнім жергілікті қоймалардан 90 теңгеден де сатылуда. Сол секілді облыс орталығында апта сайын қол жетімді бағадағы ауыл шаруашылығы жәрменкелерінде де сұранысты қанағаттандыруда. Қазір Жамбылдың картобы Елорда, Алматы және Түркістан қалаларына да жөнелтілген. Жергілікті шаруалар келер жылы да межені артығымен орындауға ниетті. Бұл мына Еуропадан, Голландия мемлекетінен Артемис деген элита тұқымын алып келдік. Алдыңғы жылы Россиядан алып келгенбіз, Голландиядан алып келген тұқымымыз гектарына 300-ден берді. Бізде 382 гектарымыз бар. Биыл енді 1560 тонна жиналды. Биыл бір ғана Жуал ауданы бойынша 2708 гектарға картоп егілген. Қазір аудандағы жалпы сыйымдылығы 9000 тонналық 10 қоймада өнім толығымен сақталуда. Шаруалар мемлекет тарапынан биылғыдай қолдау болса, келер жылы да мол өнімге кенелеміз деп отыр. Нұржан Қадырәлі, Асылбек Жолшыбек, жаңа уақыт. Түркістан облысында 3 тоннаға жуық балықты заңсыз аулаған браконьерлер ұсталды. Күдіктілерден жүзу құралдары тыйым салынған қытайлық ауторлар тәркіленген. Табиғат сақшыларының мәліметінше жалпы жыл басынан бері заңсыз балық аулау дерегі бойынша облыста 18 қылмыс тіркеліп, ережені бұзған 457 азамат анықталған. Оларға 7,5 миллион теңгеден астам айыппұл салыныпты. Ал экология министрлігі заңсыз балық аулау деректері жыл өткен сайын артуына байланысты браконьерлерге қатысты айыппұлды 2,5 есе арттыруды ұсынып отыр. 33 экологиялық қылмыс тіркеліп, олардың 15 сотқа жолданған. Оның ішінде заңсыз балық аулау бойынша 18 қылмыс тіркеліп, балық аулау ережесін бұзған 457 азаматқа анықталған. Абай облысында алтынды заңсыз өндіріп өндегендер ұсталды. Олар Жарма ауданындағы Еділбай учаскесінде жер қойнауын өз бетінше пайдаланып, және заңсыз көші-қонды ұйымдастырумен айналысқан. Қылмыстық топтың арасында шетелдіктер де бар екен. Қазір Жаңғызтөбе кентінен 30 шақырым жердегі 2 заңсыз цех таратылды. 13 алтын іздеуші ұсталды. Оның ішінде 7-і шетелдік. Іздеу іс-шараларын жүргізу кезінде құрамында 100 тонна алтын бар кен, сондай-ақ 2 килограмнан астам жарылғыш затпен сынап және өндіруге қажетті жабдықтар тәркіленді. Қылмыстық топты ұйымдастырушы жергілікті тұрғын екені анықталды. Шымкентке барған туристер саны соңғы 2 жылда 3 есеге артқан. Ағымдағы жылдың 9 айында 335 мыңнан астам адам келсе, оның 10-нан бірі шетелдік саяхатшылар. Отандастарымыз Шымқаланы аралап, келі орындарға зиярат етсе, сирек келетін шетелдіктер көне қаланың орны цитаделді қызықтырған. Тақырыпты әріптесім Нұрлан Әлімбаев тарқатып айтады.
Шымкент қаласында 100-ге жуық туристік нысан бар. Соның ішіндегі маңыздысы шоқтығы биігі осы цитадель. Яғни ескі қала аумағына салынған қабырғалы қорған. Ғалымдар бұл нысанның іргетасы 2200 жыл бұрын қаланғанын айтады. Бұл жерде қазба жұмыстары өткен ғасырдың 50-ші жылдарынан бері жүргізіліп келеді. Шымкент бір күнде 10 мыңға жоқ саяхатшыны қабылдауға қауқарлы. Аймақта туристері жайғастыратын 140 орналастыру орны жұмыс істейді. Оның 28-і қонақ үй. Әрбір келген турист ол жұмыс орындарының сақталуын қамтамасыз етеді. Қосымша қала экономикасына қаржы түруге өзінің үлесін қосады. Өткен жылы жыл бойына бізге 14500 ғана шетелдік азаматтар келсе, осы жылда 9 айда бізде 25 мыңнан астам туристер келген. Шымкент соңғы 9 айда тек туризм саласының өзінен 16 миллиард 762 миллион теңге табыс тапқан. Туризммен түскен түсім қала бюджетінің 3,1% құрады. Биыл бір турист шамамен 50 мың теңге кіріс әкелген. Қысқасы, өңірдің туризм саласына қазынадан бөлінген 1 теңге 38 теңге болып кері қайтуда. Мен 4 бала бар. Біз бүгін балармен келдік. Өңіну керек қазақ мәдениет қандай. Біз Гланайдан келдік, әдет басқа, мәдениет басқа, сол үшін. Шымкенттің туризм саласында 30 мыңға жуық адам еңбек етіп, нәпақасын тауып жүр. Шаһар туристік әлеуетін тағы да арттыра түсу үшін әлемдегі 10 ел 11 қаламен бауырластық қатынас орнатты. Тізімде Түркияның 3 қаласы бар. Нұрлан Әлімбаев, Жаңа Уақыт, Шымкенттен. Мәскеуде Бауыржан Момышұлын еске алуға арналған бокс турнирі өтті. Оған Қазақстан мен Ресейдің жас боксшылары қатысты. Осымен 2-ші жыл өтіп жатқан шараны іргелес елде тұратын қазақ диаспорасы ұйымдастырған. Жақсылық Нұржаулы 12 жаста. Жамбыл облысы Жаңаталап ауылынан келген. Ауылдағы спорт үйірмесінде бокспен шұғылданатын ол турнир жеңімпаз атанды. Соперник, оңай соперник жоқ қой, қиын болды. Бірінші ойында қиын болды. Өзімнің туған туыс бауырларына ашыларым сенім нақтадым деп ойлаймын. Жалауы желбіреген дода халықаралық деген мәртебеге ие. Осы жолғы турнирге Қазақстан, Қырғызстан, Мәскеу, Санкт-Петербург, Саратов облысынан және Ингушетиядан барлығы 80-ге жуық спортшы қатысты. Ежегодно выезжает на Волоколамский рубеж. Соғыстан кейін ардагерлер жыл сайын Волоколамскіге барып, Бауыржан бабамыздың рухына тағзым етеді. Бұл турнирмен тоқтап қалмаймыз. Әрі қарайда батыр бабамыздың ерлігін ескеріп, түрлі деңгейдегі шара өткізіп тұрамыз. Үш күндік спорттық шара келер жылда ұйымдастырылмақ. Турнирді Ресейдің өзге де өңірлерінде өткізу жоспарда бар. Мәскеуден Индира Асанова, Жаңа Уақыт. Қарағандыда Кенес Ираханның 220 жылдығына орай көкпардан сайыс өтті. Даңқты бабамыздың есімін ұлықтау мақсатында ұйымдастырылған додаға сол аймақтағы тілшімізде қатысып айтты. Бүгін арқада боран, бірақ атқа қонған ерлердің қанында намыс пен қайрат қайнап тұр. Палуандар, Шыңғыс ханның ұрпағы, Абылай ханның немересі, Қасым ханның ұлы, Қазақтың соңғы ханы Кенесары ханның 220 жылдығын атап өтіп жатыр. Боранды бұлай қойғанда аязда күшейіп тұрды, бірақ алаңдағы көкпаршының есілдерді серкеде, жанкүйерлерге бойды шымырлатар қиқу мен ат тұяғының дүбірі медеу, бәрі де жеңістен үмітті. Командалардың бәрі әлді, мұқты аттармен келіп жатыр бәрі, жақсы ойын көрсетіп жатыр бәрі. Енді бұйырғаны болады ғой, қайсы ойынға кетеміз. Көкпаршыға бәрі ұрғой, аяз болсын, қыс болсын, ойнай береміз. Главный сөнбеу керек үміттен. Турнирдің үшінші орнына 500 мың, екінші орнына 700 мың, ал біріншіге 1 миллион теңге тігілді. Бүгінгі таңда 9 команда қатысып жатыр. Қарағанды облысынан Тұран ел командасы, Нұра ауданынан 2 команда, Қарқыр ауданынан 2 команда, Шет, Бұқар, Жырау. Бұл жүлде қорыны ұлттық спорт жанашырлары, ағаларымыз жүлде қорын қойып жатыр. Ойыннан соң алаңнан 120 аттылы қатысқан шеру өтті. Арқаның спорт жанашырлары мен жалпы атқамінерлері туыстады. Ұрандары хан кене. Ерік Нарын, Жаңа Уақыт, Қарағанды облысынан.